Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Мен нөмір 148 Қазақ орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Әлімбетова Гаухар сіздердің назарларыңызға 5-ші Г сыныбында әдебиет пәнінен өтілген Ахмет Байтұрсынұлының егіннің бастары мысалы тақырыбындағы сабағымды ұсынбақпын. Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаттары: әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау, кейіпкерлерді шынайы өмірмен салыстырып бағалау. Сабақ мақсаттары: барлық оқушылар орындай алады. Шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттайды, кейіпкерлерді шынайы өмірмен салыстырып бағалайды. Оқушылардың көпшілігі орындай алады. Мысал өлеңнің сюжеттік композициялық құрылысына талдайды, өз көзқарасын дәлел арқылы келтіреді. Кейбір оқушылар орындай алады. Шығарманың мазмұны арқылы тұжырым жасайды, кейіпкерлердің бейнесіне қатысты үзінділер анықтайды. Бүгінгі сабағымызды серпілген сауал әдісі арқылы оқушыларға сұрақ қоямын. Бірінші сұрақ: шығармада қандай мінез сынға алынған? Тәкаппар бидай неге дәнсіз қалды? Қалп емес тәкаппарлық данышпанның деген жолдарда не түсіндіңдер? Тәкаппар бидай сияқты адамдар өмірде кездесе ме? Әкесі бидайдың қылығын қалай түсіндірді? Дескриптор өлең мазмұны бойынша сұрақтарға жауап береді. Өмірмен байланыстыра отырып өз көзқарасын білдіреді. Қалыптастырушы бағалау: айтарым бар әдісі арқылы оқушылар өздерін бағалайды. Бірінші тапсырма: егіннің бастары мысалының композициялық құрылымына талдау жасау. Шығарма бойынша оқиғаның басталуы, дамуы, шиеленісуі, шарықтау шегі, шешімін табады. Дескриптор шығарманың мазмұнымен танысады. Шығарма оқиғаларының композициялық құрылымына қарай талдайды. Шығарманың фабуласын сипаттайды. Оқушылар балдық жүйемен 1 мен 10-ның арасында өздеріне баға береді. Екінші тапсырма: өлеңнен кейіпкерлер бейнесін айқындайтын өлең тармақтарын анықтаңыз. Негізгі сөзге өз сөзіңізбен анықтама беріңіз. Анықталған қасиеттердің қазіргі өмірде көрініс табуына қатысты көзқарас білдіріңіз. Оқушылар берілген үлгі бойынша тапсырма орындайды. Дескриптор өлең тармағындағы кейіпкер бейнесін ашатын кілт сөзді анықтайды. Кілт сөзге өз сөзімен сипаттама береді. Анықталған қасиеттердің қазіргі өмірде кездесуіне мысал келтіру арқылы өз көзқарасын жеткізеді. Қалыптастырушы бағалау: тілек пен ұсыныс әдісі арқылы оқушылар өздерін бағалайды. Саралау тапсырма: бірінші тапсырма: бидайдың суретін салу. Екінші тапсырма: адамның мінез-құлқы туралы мақал-мәтел жазу. Үшінші тапсырма: қарапайымдылық асыл қасиет тақырыбында ой толғау жазу. Бүгінгі тақырыбымызда не қызықты, не құнды, не қиын сауалы бойынша кестені толтырамыз. Үйге тапсырма Ахмет ағаға